Мұхтар Шаханов сияқты, Мұхтар Мағауия сияқты керемет азаматтардың атымен аталған екен. Сізді бүгінгі 465 желтоқсан куәлігімен, 654 35 жылдық медальдің куәлігімен құттықтаймыз. Сіз мынау Мәншүк пен Әлия сияқты қазақтың тәуелсіздікке қосқан үлесіңіз бар батыр қыздың бірісіз. Мынау әрқашанда ата бабамыздың сізге қанымен берілген намысын арқалап аларға шыққан батыр қыздың бірісіз. Сондықтан ұрпағыңыз мақтансын, еліңіз мақтансын.